өзімен бірге ана дүниеге алып кетеді. Сол ұрған тепкен қыз ертең қайтыс болған кезде сол әкеге Құран оқыды. Бұлай ойнап айтуға да болмайды қыз балаға. Қалжыңдап. Ой, қарындас, ұнатып қалдым саған. Маған тұрмысқа шығатын болса, мен алатын едім сен десе, қыз сөйтіп, "Я разымын" десе жіберсе, бітті, сізге уәжіп болады сол қыз алу керек сізге. Ойнауға болмайды. Өйткені екі рукын табылып қойды. Үш қызы барға не еді? Жәннат. Үш баласы деген жоқ, үш қызы барға. Және қызы бар үйге Алла Тағала періштелер қояды. Сол үйге береке тілеп тұратын. Үйленсек кім боламыз? Иманымыз бүтін болады. Жәннат кімнің аяғының астында? Аналардың аяғының астында. Алла Тағала әйел адамдардың дәрежесін көтерген. Сол үшін қызды бірінші қозғап тұр. Жігіттер біліңдер дейді. Қыз. Сондықтан әйел адамдарды негізі алдамау керек. Әйел адамдарды Қызды не құртады? Қызды жоқшылық құртады дейді. Ұлды тоқшылық құртады дейді қазақ айтады. Көрдіңіз ба? Көшеде арын сатып жүрген қыздар